Шығыс кеніші қарқынды дамып, қаланың дамуына үлесін қосып келе жатқан бірден бір кәсіпорын. Бұл кеніш Еуразиялық энергетикалық корпорациясы акционерлік қоғамының қол астында. Солардың демеушілігі мен өткен жылдың соңында балабақша қолданысқа берілгені мәлім. Достигнут 100% охват детей в возрасте. 3 пен 6 жастағы балалар мектепке дейінгі білім берумен 100% қамтылды. Осы мақсатта Королев көшесі 100 мекен-жайындағы 255 орындық балабақша ғимараты толық қалпына келтірілді. Балабақша мемлекеттік жеке меншіктік серіктестік жобасы шеңберінде сіздердің шығыс кенішінің қолдауымен қолданысқа берілді. Ол үшін бөлінген қаржы 289 миллион теңге. Сондықтан ризашылығымды білдіремін. Балабақшаның материалдық техникалық базасын нығайту үшін қала бюджетінен 59 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Оған қоса Еуразиялық энергетикалық корпорациясы екібастұзда өздерінің көміршілері үшін 70 пәтерлі көп қабатты үй салуда. Жалпы 2 жылда қаламызда 7 көп қабатты үй қолданысқа берілуі тиіс, және қоныс тойын 760 екібастұздық жанұя тойлайды деп күтілуде. Әкімнің есебін тыңдап алған шығыстықтар оған толық қанағаттанды ма, әйтеуір бірде-бір сұрақтарын қоймай тарасты. Ал оларға қарағанда бірінші электр станциясының энергетиктері белсенді болды. Жыл санап велосипедпен жүретіндер саны көбеюде. Сондықтан велосипед жолдарын салу жоспарда бар ма? Мы будем проводить реконструкцию. Біз Шахтер саябағын қайта салуды қолға аламыз. Міне сонда 4 шақырымдық велороллерлі жол салу жоспарланған. Ол саябақтың периметрі бойынша өтетін болады. Саябақтың орталық аллеясына деп 50 миллион теңге бөлеміз. Онда төсеме тастарды ауыстырамыз, кішкене мүсіншелер орнатылады, жарық тартамыз. Оған қоса құрамына шығыс кенішінетін RG компаниясымен келіссөздер жүріп жатыр. Олар шамамен 300 миллион теңге бөлеміз деп отыр. Солардың демеушілігі мен амфитеатр салынуы тиіс. Сонда Қазақстан кинотеатры алдында ұйымдастырылып жүрген барлық мерекелік шаралар сол жерде өтетін болады. Оған қоса Абай мен Торайғыров көшелерінің қиылысына ашық аспан астындағы хауыздар салуды көздеп отырмыз. Егер жобалық есепті құжаттар ақпан айының соңына дейін дайын болса, жоспарымыз іске асуы тиіс. Қазіргі уақытта мемлекеттік сатып алулар жүруде. Содан қаржы үнемделсе, үлкен мұз сарайының жобалық есепті құжаттарын дайындаймыз. Оны саябақтың Абай мен Сатпаев көшелерінің қиылысына саламыз деп отырмыз. Я стою в очереди на земельный участок. Жер телімін алуға кезекте тұрмын. Жыл сайын қанша жер телімі беріледі? У нас в очереди стоит 5,5 тысяч. Бізде жер теліміне де 5,5 мың адам кезекте тұр. Қаланың бас жоспары бойынша 207-208 орамдар, 23 шағын ауданда, ипподром ауданында жеке үйлер салуға белгіленген. 1000-ға тарты жер телімдерінің жобалық есепті құжаттарын дайындадық. Қазір Нұрлы жер бағдарламасы іске асуда. Соның шеңберінде 120 жер телімін 23 шағын ауданда береміз деп отырмыз биыл. Сонымен қатар біз баспана алуға, жер телімін алуға кезекте тұрғындардың және тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде депозит ашқан тұрғындардың тізімін сәйкестендіріп барып, жер телімін беруге тырысамыз. Бұдан басқа салынатын жеке меншік үйлер бір үлгіде болуы керек. Ондағы шаршы метр құны 100 мың теңге көлемінде болады. Тәртіп бойынша барлық кездесулерде жергілікті полиция қызметі бастығы Елнұр Бакаев есеп берді. Және оны тыңдап алған энергетиктер жол жүру ережесіне қатысты сұрақ қойып еді, берілген жауапты әкім толықтырды. Мәшһүр Жүсіп көшесі бойындағы жасанды кедергілерді алып тастаудың орнына мен көбейту керек деп есептеймін. Жақында ғана 2 күннің ішінде осы көшедегі 2 жаяу жүргінші өткеліндегі жол белгілерін барлығын көлігімен соғып жұлып әкетті біреулер. Автобус аялдамасына өзінің гаражында кіріп кетті тағы біреуі. Бір қабырғасын соғып еніп кеткен. Ондай сұраққа берілетін бірақ жауап бар. Жол жүру ережесін бұзбаңдар. Осылайша Екібастұз басшысының ауыл тұрғындарының және қала кәсіпорындары еңбеккерлерінің алдындағы есептік кездесулері аяқталды. Енді қалғаны жалпы қалалық, ол ақпанның 8-іне белгіленген. Әр есепті жиында қатысатын өкілдер таңдалынып алғанымен, әрбірінің соңында Қайрат Теміршотұлы бұл есептік кездесуге кез келген адам қатыса алады деп баса айтып жүр. Сондықтан келемдеушілер болса ақпанның 8-інде сағат 11-ге дейін өнер мәдениет орталығының есігі ашық.